Ел ішінде баламасы жоқ үй құрылысы комбинаты Ақтөбеде пайдалануға берілді. Комбинат 100% отандық мазмұндағы көп қабатты үйлер тұрғызға бағытталған. Яғни құрылысқа тек елімізде өндірілетін материалдар мен шикізат қолданылады. Үй құрылыс комбинаты үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында салынған. Жобаға жұмсалған 1,4 миллиард теңгенің пайыздық мөлшерлемесін мемлекет субсидиялады. Инженерлік желілер 130 миллион теңгеге тартылған. Зауыт бір жылда 9 қабатты 10 үй тұрғызалады. Комбинатта 100 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Артылып қалған өнімдер көрші елдердің нарығына шығарылады. Мереке күні пайдалануға берілген тағы бір нысан жылына 5000 тонна қалбырдағы ет өнімін шығаратын цех. Жоба құны 550 миллион теңге. Онда 60 адам жұмыспен қамтылды. Барлық өнім мемлекеттік стандарт бойынша дайындалады. Қалбырға ет, тұз, бұрыш, май және лавр жапырағы салынады. Яғни бәрі табиғи өнімдер. Ешқандай артық қоспалар араластырмаймыз. Оның 58% ет құрайды. Сұраныс болады, өнім сапалы. Сондықтан тұтынушыларға ұнайды деген ойдамыз.